Ой, ё-моё, не деп жүрмін? Дала не болып отыр? Жаңбыр жауып отыр ма? Сол баяғыдай ғой, ё-моё. Бір погода бола береді. Бүгін, по сути, мэр кетіп қалыпты. Онда мен бүгін ауылға магазин салсам, как раз менде творческий бар. Креатив дегенде. Так, дала суық қой. Айтпақшы, мынаны киіп алайын кожамен. Ё-моё, ана дала жаңбыр жауып отыр, сұп-суық креативте де жүрсем. Так, мына креативтемін ғой, мыналарды киіп ала салайын. На всякий тоңып қалмас үшін. Так. Опа. Так, енді о, міне, енді кішкене жып-жылы десек болады. Бір кішкене бір бәле салу керек еді. Сіздер, мен сені азаптап өлтіремін, бері кел, менің ішім пысып жатыр. Бері кел. Мына тар үйде тұрып шаршап кеттім. Кішкене бір магазинде де зат қылу керек еді. Менде как раз креатив бар. Мына осы циркті дұрыстау керек еді. Так, мен ақ жай сөйлеп кеттім. Так, үйді енді бақырып сөйлей берейінші. Микрофон алу керек еді. Ё-моё, микрофон алуға керек еді. Мен қазір магазин салуым қажет. Достар, мен қазір магазин салуым керек. Ё-моё, достар, көмектесіңдер маған магазин салуға, достар. Мен ақ достар деп отырмын, видео түсіріп отқан жоқпын ғой. Камерам, по идее, қалтамда еді. Ой, по-любому маған бәрібір. Так, мынаны 1, 2, 3, 4, 5. Ой, 5 демей ақ қояйық. Х, 1, 2, 3, 4. Так, 5. Так, бүйтіп кетсек енді. Тема кетеді да, тема кетеді. Так, мен не істеп жатырмын? Мен өз камерам қалтамда тұрып бір видео ұстап жіберейін ба? Магазин салдым деген. Сөйтейін ба? Или сосын күте тұрайық, бірінші салып алып істемейін ба? Міне, мен мынандай магазин салған болатын, ұнады ма деп. Так, мынаны есік қылдырсақ. Так, ха-ха-ха-ха. Так, бізге ақ блокпен жалғастыру қажет. Опа. Опа, опа, опа. Опа, опа, ой. Опа, опа. Опа, опа. И опа. Так. Ну, по сути, нормально сияқты. Так, короче, біз Майнкрафт ойнап жатырық. Осы ауылға, 13-ші ауыл, 13-ші ауылға салу керек еді. Осындай дамытып. Или видео ұстап жіберейінші, қай қалтамда еді? О, міне. Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен Бикош. Или тоқта. Барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Бикош. Қалайсыздар, достар? Неге мен барлықтарыңа деп айтқан деп ойлап тұрған шығарсыңдар? Ну, жай ішім пысып отыр. Біз бүгінгі бөлімде 13-ші ауылға зат салатын боламыз. Сендер обязательно лайктарын басып, комментарий қалдырып кетіңдер. Біз видеомызға кеттік дейін деп жатсам, уже видео 4 минут 11 секунд болыпты. Так, бізде мен ноутбук алуыма аз қалды. Шыдай тұрыңдаршы, Майнкрафт ойнаймын. Просто андай ақша болмай тұр да. Бір тезірек ақша жинап алу үшін мені 1000 подписчикке жеткізіп тастаңдаршы, өтініш. Егер де мен 1000 подписчикке жеткізіп тастасаңдар, мен ақша жинап сендерге ноутбукпен шын Майнкрафт ойнап түсіретін боламын. Енді бұл 13-ші ауылды өзім салдым. Сондықтан қайтадан салу керек болады 13-ші ауылды. Или, ну, білмеймін, короче. Біз сендер құр қарап отыра бермей, лайктарын басып, комментарий қалдырып кетіңдер. Біздің магазин осындай болайын деп жатыр. Сендер примерно түсіндіңдер деген ойдамын, или түсінбесеңдер, түсінбедім деп комментарияға жазып кетейік. Ең топ комментарияны мен закреплять комментарияда қалдырамын. Достар, сендер бір xbet компаниясы не деп кеттім мен? Сендер спортқа немесе киберспортқа тігетіндер болса, менің бір xbet компаниямдағы не Win промокодын жазып, 90% жеңілдік алып алдыңдар. Так, мен Nokia'м не болып жатыр екен? Так, осы. Бір нормальный телефон алу керек еді. Samsung бар ғой менде. Nokia мен Samsung істеп жүрмін. iPhone алу керек еді. iPhone 13 па алып алу керек еді. А то Nokia мен Samsung ұстап. Нервыма тиіп кетті. Кирпич сияқты. Тура қап-қатты. Ана Nokia'дағы жылан деген ойынды ойнап отырамын, іш пыспайды. Ана қыжық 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 деп. Так, зато Nokia'ның бір кайфы сынбайды да, е. Так, бізге бәрібір, мыналарды қазір істей саламыз. Полды өйстіп ақ қылсам ба? Или маған бір ой келді, кете салайын. Енді мынаны бүйтіп жағамыз. Түсіндіңдер деген ойдамын. Сендер түсінбей береді екенсіңдер. Неге түсінбейсің? Неге түсінбейсің? Сен неге түсінбейсің? Неге түсінбейсің? Неге түсінбейсің? Білмеймін, неге түсінбеймін. Так, ән шығарып кететінім бар. Сендер лайктарыңды аямай пытыр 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 етіп басып, комментарий қалдырып кетіңдер. Сендер мен тезірек 1000 подписчикке жеткізсеңдер, ну, по сути, ну, нормально деген ойдамын. Мен 1000 подписчикке жеткізіп, мен ноутбук алып, телефоннан шығып, ноутбукпен сендерге зат істеймін, видео жасаймын. Сондықтан да сендер лайктарың басып, комментарий қалдырып кетіңдер. Соңғы кездері менің активім, білмеймін, мықты болып жүр ме, бұрын 10 подписчикте қалып қалып едім. Қазір міне жетістігім жақсы. Уже 36 подписчик алдым, 21 бәле еді. Так, сендер обязательно лайктарың басып, комментарий қалдырып кетіңдер. Егер де осы көріп отқан адам, иә, сен мен каналыма тіркелгенсің бе? Тіркелмесең, тіркеліп кет. Қызықты видеолар көп шығады. Так, достар, күте тұрыңдар. Естілді ма, білмеймін. Кекіре алмайды екенмін. Мен кекіре алмайды екенмін. Так, сендер құр қарап отыра бермей, лайктарыңды пытыр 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 етіп басып, комментарий қалдырып кетіңдер, өтініш. Микрофон алам мен сол кезде. Так, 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 так. Аха. Ухаха, ухаха, ухаха. Мен кішкене бітіріп алған соң жалғастырамын. Сендер күтіңдер, пупсики. Так, мен осылай жалғастырып алған болатын. Міне үйім. Nokia'м ғана қалсын. Так, Samsung'ым қайда менің? Так, типа андай кровать сатайық. Кітаптар жоқ, керек емес кітап. Кітап, дәптерлер мына жақта емес па? Міне, тряпка сатайық. Дәптер сатайық. Книга сатайық. Менің Samsung'ым қайда? Samsung'ымды алып алайын. Так, осы міне менің Samsung'ым. Екеуін бір үстіге үсті жаққа қойып қояйыншы. Екі телефон болып тұрсын. Біреуі Nokia, біреуі Samsung. Осы Nokia'лардың бағасы қанша теңге? Так, өйстіп, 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 өйстіп. Мына жаққа бір сундук қоямыз, да? Өйстіп, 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 өйстіп. Мына жаққа бір сундук қоя салайық. Или ж, ойбай. Так, мынаны алып тастаймыз, мынаны бүйтіп, бүйтіп. О, міне, мыналарды өйстіп қойып шығайық. Көп болсын да продукты. Шаршап кеттім мынаны салып, қолым да талып кетті. И мынаны салып тастаймын бәрін. Так, өйстіп. Міне, сендерге ұнады деген ойдамын. Осындай шықты. Осымен біздің видео аяқталады. Сендерге видео не ұнады деген ойдамын. Сендер обязательно лайктарыңды пытыр пытыр.